Соңғы айда елімізде сұйық май, жарма секілді азық-түлік өнімдері арзандады. Автокөлік бағасы да үш айдан бері төмендеп келеді. Бұл қымбатшылық деңгейінің сәл бәсендеген көрсетеді. Дегенмен экономистер, бұл инфляция мен күрестің нәтижесі немесе жауапты органдардың дұрыс шешім қабылдағанын білдірмейді дейді. Сонда себеп қайда жатыр? Күзде неге дайын болуымыз керек? Сымбат Серікқызы біліп келді. Соңғы айда мына күріштің бағасы 4% қымбаттаған, ал басқа дақыл қарақұмық болса, керісінше 4,1% арзандапты. Сұйық майдың бағасы да осындай деңгейге түскен, бұл ұлттық статистика бюросының деректері. Ал халық бағаның осылай құбылғанын байқады ма? Өздерінен сұрап білейік. Арзандаған ештеңе жоқ қой, бәрі сол қымбат қой. Основном химия подорожали. Порошки, средства, мытье посуды, вот это все. Қымбаттап отыр, 10%-па, 20%-па, оны енді қазір есептеуді қойдық енді. Ол саған үйретіп алды ғой бізді. Бағасы бүгін түскен сияқты, да. Потому что акция. Халыққа байқалды ма, жоқ па, арзандаған өнімдердің қатарында құс еті мен жарма, банан, тазартқыш заттар да бар. Үш айдан бері автокөлік бағасы да түсіп келеді. Маусым айында 1,2%-ға төмендеген. Бұл экономикамыз тұрақталып келе жатқанның көрінісі деп айта аламыз ба? Это не есть какие-то заслуги в борьбе с инфляцией. Бұл жауаптылардың инфляция мен күресінің нәтижесі емес, бар болғаны маусымдық құбылыс. Арзандаған тек Қазақстанда шығатын өнімдер. Оның үстінде айтарлықтай көрсеткіш көріп тұрғаным жоқ. 50-60% десе түсінер едім, бірақ ол күн келмеске кеткен. Қазір отандық азық-түлік нарығы Ресейге тәуелді. Рубль құнсызданып жатыр, сәйкесінше осы елден келетін тауарлардың да арзандайтыны анық. Ресейден импортталатын тауарлардың арзандайтыны халыққа жақсы болса, отандық өндірушілерге кер әсері бар. Себебі ішкі өнім сыртқы бәсекеге төтеп бере алмай қалуы мүмкін. Мемлекетте бағаны бір қалыпта ұстап тұруға қауқарсыз. Себебі қол аяғымызды Евразия экономикалық одағы байлап тұр, дейді сала мамандары. Сөздерінше Ресейден барынша алшақтап, әлемдік нарыққа қарай жылжығанымызда жағдай басқаша болар еді. Қыркүйекте инфляциямыз біраз бәсеңдеуі керек. Егер бәрі қалыпты болса, онда ол 12,5%-ға дейін түсіп қалуы мүмкін. Бірақ та бұл жерде бір маңызды мәселені айту керек. Қазір сол электр тарифтерінің қымбаттауы, дизель отынның қымбаттауы бағаны тағы шарттатуы мүмкін. Ал жылдың соңына қарай қайтадан қарқын сипатталып кетіп жатса, онда жаңағы 12%-ға түсіп қайтадан инфляция көтерілуі мүмкін. 13-14%. Сондай ақ экономистер мемлекеттік органдардың беретін статистикасы шындыққа жанаспайды. Себебі белгілі бір аймақты ғана қамтып шығарылатын деректер, дейді. Демек қымбатшылық ешқайда қашпайды. Қазірдің өзінде қазақстандықтар демалу мен емделуге бұрынғыдан 6%-ға көп ақша шығаратын болған. Сымбат Серікқызы, Нұрсұлтан Сәулет, Атамекен Бизнес.